Отандық танымал әнші Ерке Есмахан ата-енесімен қалай уақыт өткізіп жатқанын көрсетіп, желіде ерекше отбасылық суретті жариялады. Ерке Есмахан Оралдан Алматыға ата-енесі келіп, ерекше отбасылық күндер өткізіп жатқанын айтты. Өнер иесі күйеуінің ата-анасына оңтүстік астананың әсем жерлерін көрсетіп, оларды қаланың үздік мейрамханаларына апарып жүр. Шоу-бизнес жұлдызы жанұясымен қалай уақыт өткізіп жатқанын Инстаграмдағы парақшасында көрсеткен. Ол күйеуі, ұлы мен ата-енесімен түскен ерекше суретті жариялап, елді тәнті етті. Сонымен қатар әнші ару енесіне қандай сыйлық тарту еткенін де айтты. «Мамаға бриллиант пен бренд сыйладық», – деп жазды Ерке. Достар, каналымызға тіркеліп, пікір жазуды ұмытпаңыздар.